жерлерде ел ойлап қалдым. Тәжимірді айтқаннан кейін ғана оңтүстік қазақстан облысының әкімдігі осы мәселені қолға алды. Жоқ, олай емес. Өйткені біз өздеріңіз білесіздер, қаңтар айының аяғында өткен қазақ интернет редакторларының конференциясында бұл мәселе тұрды, ол жерде өзім қатыстым. Сізді ресми түрде мәлімдеген болатын, егер де Шымкент қаласымен жүргізетін болса, оңтүстік қазақстан облысының әкімдігі оған қолдау білдіруге әзірміз. Яғни біз тәжиннің жиналысына дейін біз бұл мәселеге оның қоғамдағы маңызын біліп түсініп қолдау білдіретінімізді алдын ала жариялаған болатынбыз. Яғни біз мемлекеттік хатшының ойынан дөп түсіп алдын ала бұл мәселемен айналысып жатырмыз. Бұл бүгінгі үшінші құрылтай сол былайша айтқанда бүкіл тараптардың үйлесімді бір тоқайласқан жері деп айтсақ болады. Мүмкін тәжин қойсап тұрған сіздер шығарсыздар. Оны енді айта алмаймын. Оны блогерлерді айтамын ба? Жоқ, блогерлердің өзі сұрап білу керек деп ойлаймын. Оны одан менен ол кісі туралы жауап бере алмаймын. Бірақ біз енді бұл мәселеге былтыр күзден бері осы мәселені ұйымдастыру керек деген мәселені облыс әкіміне біз жиі көтеріп айтып жүрдік. Соңғы сәтте осы келісім бергені ол қаңтар айының аяғында. Ал мәселен мына блогшылармен де санатта бақтауы блогшылардың бір өзіндік үлкен күшке айналғанын білдіреді. Әрине, сөзі. Оған мемлекеттік хатшының басын тұрып айтамын. Бүкіл ақпарат құралдарының қазіргі таңдағы жаңа бағытта жұмыс істеуі туралы айтқан жиналысында арнайы осы блогшыларға айрықша тоқталуы сөз жоқ. Қазіргі таңда бұл блогшылардың ақпарат саласында жалпы қоғамдағы өз орнын айқындап белгілі бір күшке ие болғандығын көрсетеді. Және де оны барлығымызды біліп отырмыз, әлемде қалай болып жатқанын ар жағын толықтырмаыз. Ал мәселен ақпарат қауіпсіздікті сақтауда, мына ақпарат экспансияларға төтеп беруде блогшылардың бір атқаратын қандай да бір қызметтері болу керек па мемлекеттік тұрғыда? Енді шыны керек блогшылардың көп жағдайда сырттан келетін, олардың көп жағдайда әбені жауап берсем.